Ассалаумағалейкум. Құрметті қазақ елі, амансыңдар ма? Кеше бір видео түсіремін деп айтып едім. Правила қойғанда мынау әлі жасалған жоқ әлі. Мен бұны өзім былай черновой кезінде дұрыстап жасаймын. Өйткенде міне ар жағынан жарық көрінбейді, көрдіңіздер ғой. Ал енді мына келіңіздер. Мына жардан бастап, ана жарға дейін әдейі осы түсіндіріп айтып өтейін, әдейі дұрыс жасаған жоқпын. Қара, жақындап тұршы. Көрдің бе міне? Ар жағынан жарық көрініп тұр, көрдің бе? Былай тегіс. Былай тегіс. Былай қойсаң да тегіс. Но бірақ мынандай бар, көрдіңіздер ғой? Жарық көрініп тұр ма? Міне. Міне жарық көрініп тұр. Мына ана жерден бастап былай жарды солай жасадым. Енді осы жарды правила қойғанда мына жағынан жарық көрінбейді, тегіс жасаймын. Соған арнайы видео шығарам, тіркеп қойыңыздар, жіберіп алмаңыздар. Бұл неге әр қайсыңыз үй саласыздар, үй салғаннан кейін бұл осылай тұрмайды. Бұлай тұрмайды. Черновой бітеді. Біткеннен кейін ең қиыны, ең ақшаның көп қажет ететін ол чистовой. Чистовой жаңағы вольма, анау ғой енді біліп. Сол кезде бұған аз кетеді. Былай сен қойсаңыз, каждый бітеу үшін ротпонт қаншама ротпонт кетеді мысалға. Подпройла тартады біреулері. Мен подпройла тартқызбаймын. Мен істеген жер бәрі четко болады. Өйткені ақшасына жасағасын мен солай өзімнің жұмысымды дұрыс жасаймын. Қазір мен видео түсірем, маған тіркеп қойыңдар. Сосын мынадай қалпақ сыйлап отырыңыздар, ағай еңбекті бағалап дегендей. Ассалаумағалейкум.